Біз білеміз, бір өлмейміз. Бір тумақ бар, бір жүрмек жоқ. Бір тостақтан ас ішіп, бір үйшіктің астында ойнағанбыз. Уақыт өтер, заман жетер. Бірің әке, бірің ана боламыз. Бала күндер болар әлі бәрі аңыз. Анда-санда той мен өлім жітікте асығыспен бас қосатын боламыз. Әркім өзі күйбелең бір тіршілік. Бір қайғырып, жүгіреміз бір күліп. Ей, қойшы деп бір сілтейсің қолыңды. Пойдем, пойдем, пойдем. Уақыт та жоқ отыруға іркіліп. Туғаным, бауырым деп жатамыз. Бауыр жайлы осы біз не білеміз? Сұраймыз ба оңашада? Отырғызып, ішінде не бар екен? Мәселенки, әпкең жайлы білесің бе бір нәрсе? Қанша дүние жатыр екен ішінде? Сіңліңмен сырластың ба? Жаныменен мұңдастың ба? Інің мен ағаңды отырғызып жеке дара, айналдым деп өзінен сол ерке бала. Жылы сөз айттың ба? Қашан соңғы рет? Келініңмен отырып сыр бөлісіп, бір шәугім қара шайды бір бөлісіп, отырдың ба жан дүниеңді ақтарып? Анашыңның алдына басын иіп, әжім қолын сипалап қайта сүйіп, соңғы рет қашан айттың «анашым» деп? Бауырыңның ішіне үңіл, жеке дара не бар екен ішінде? Ойламасын жалғызбын деп мен туған. Мейлі түсін, түсінбе, туғаның ол бір туған. Қу дүние ешқашан да жетпейді. Миллионын үстіне әкеп төк мейлі. Жылы сөзің тіпті.